أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله الله تعالى وسا мәжілісімізді қайырлы мәжілістен болуды нәсіп етсін. Алла тағала Құранның бізге келтірген, ғибрат қылып келтірген қиссаларынан сабақ алатын, олардың мағынасын түсінген мұсылмандардан болуды баршамызға нәсіп етсін иншалла. Біз бірнеше қиссаларды өтіп, бүгін иншалла сол қиссалардың желісі ретінде Алла жазса Бақара сүресінің 259-шы аятында келтірген қиссаға тоқталатын боламыз. Бұл қисса Узайр және оның есегі туралы. Узайр деген бір риуаяттарда ол кісіні пайғамбар дейді, бір риуаяттарда да Абдун Салих дейді. Тәфсірлерде ізгі адамдардан болған деп баян етеді. Енді бұл біріншіден Муса алейхиссалам өзінің заманында Мусаға Таурат берілгеннен кейін Алла Тағаланың жалғыздығын насихаттағаннан кейін сол Бәну Исраил ұрпақтары қайтадан күпірлікке өтіп қолдарынан пұттар жасап соларға табынып кейін пайғамбардың насихаттаған жолынан шыққан болады. Сөйтіп, Бәну Исраил ұрпақтарына көптеген пайғамбарлар келеді. Ол пайғамбарларға қарсы шығып, олар өлтіріп отырғандары риуаяттарда кездеседі. Бұл Муса пайғамбардың кейінгі болған оқиғалардың бірі болып саналады. Енді Муса пайғамбардан кейін сол бұл Құдыс жаңағы елінде білесіздер, Палестина жері Құдыс елінде оқиға орын алған екен. Сол Құдыстың бір ауылдарының бірінде болған оқиға дейді. Құранда Алла Тағала «Ау кәлләзі марра аля қариятин» дейді. Сондай бір елді мекеннің жанынан өтіп бара жатқан деп басталады Құранның қиссасының басы. Сонда сол жерде ендеше Құдыс жаңағы Ақса мешітінің айналасындағы бір ауылдың жаны болып есептелген екен. Мұса пайғамбардан кейін халық күпірлікке өтіп, қолдарынан пұттар жасағаннан кейін Алла Тағала сол істеген пайғамбарларға қарсы шыққан себепті, иманнан бет бұрған себепті Алла Тағала оларға Бұхтун Сур деген патша жібереді. Яғни сол патша сол жерде билік етеді, ол түбі парсылық болады. Сөйтіп жаңағы істеген істері себепті жалпы оларға сонда өздері қандай Алланың дініне қарсы шықты, сондай жаман басшы беріп, ақыры сол басшы барлық сол жердегі адамдарды өлтіріп, қол қылып, қаншама үйлер бар, солардың барлығын құртырып, жермен жексен барлығын тып-типыл қылған екен жаңағы Бұхтун Сур деген патша. Енді бұл Мұса пайғамбардан кейінгі болған оқиға, сондай патша келіп жермен жексен тып-типыл қылған жердің сол елді мекеннің жанынан өтіп бара жатқан Узайр деген жаңағы адам болады, ізгі адамдардан болады. Ол кісі жақсылық жасайтын, ізгі амалдар жасайтын, бір Алла Тағалаға құлшылық ететін сондай жақсы адамдардан болады. Сөйтіп есегімен сол елді мекеннің жанынан келе жатады да, сөйтіп бір жерге тоқтап, есегін байлап, демалып, жаңағы жерді қарайды. Сөйтсе, сол патша тып-типыл қылған, сүйектері адамдардың шашылып жатыр, үйлердің барлығы құлаған, біраз уақыт өтіп кеткен, сөйтіп жаңаға қарайды. Осының барлығын Алла қалай қайтадан тірілтеді деген сөзді айтады.
сүйектер шашылып жатыр, тарих өтті, кетті. Қайтадан осылардың барлығын қияметте Алла Тағала қалай тірілтеді екен дейді. Сол сөзді Алла Тағала ескеріп, сол Узайрдың айтқан сөзін ескеріп, Узайрды Алла Тағала ұйқыға жіберген екен. Сөйтіп, ол Узайр 100 жыл ұйықтап қалады. Сол отырған жерінде ұйықтап қалады. 100 жылдан кейін қайтадан оянған екен. Сөйтіп, оянған кезде Алла Тағала оған періште жібереді. Періште жіберетте айтады жанаға, қанша сен ұйықтадың, қанша уақыт өтті дейді. Сөйтіп, есіне алады, сол жерге тоқтаған уақыты күндіз болатын, қазір кеш болып баратыр. Шамамен бірер сағат деп жауап береді Алла Тағаланың жіберген елшісіне, жаңағы періштеге. Сөйтіп айтады, жоқ, сен 100 жыл осы жерде жаттың дейді. 100 жыл жаттырдың дейді. Және сен анау тамағыңа қара дейді. Сол тамағына қараса, тамағында айнап, жаңағы жүзім, тағы да бірнеше тамақтар бар, ләмиета сәніне дейді, бұзылмаған екен. Сол ол тамақтарды бірге алған 100 жыл жаңағы бұзылмай жанында жатқан. Алланың қалауымен ешкім оғаларға тиіспеген. Содан кейін айтады, әне сен бірге келген есегіңе қара дейді. Сөйтіп есекке қараса, тек ағарып жатқан сүйектер ғана қалған екен. Ештеңе жоқ есектен. Сөйтіп Алла Тағала қалай құдіреттілігін шамасы келетіндігін, құдіреттілігін көрсету үшін сол шашылып жатқан есектің сүйектерін Алла Тағала жинап, жаңағы жиналғанын көрсетті, оны етпен жауып, қайтадан есегі тұрған екен. Сөйтіп, осыны көріп, арада 100 жыл болғанын көріп, есегін алып, Узайр не істейді? Өзінің елді мекеніне, қаласына кіріп барады. Қараса, қаланың барлығы 100 жылдың ішінде өз көріп кеткен екен. Сөйтіп, жүріп-жүріп, өзінің үйін әрең дегенде өзінің үйін тапқан екен. Сөйтіп, үйін тауып, есігін қағады, тәфсірлерде айтады. Қақса, ар жақтан бір қарт жаңағы әжейдің дауысы шығады. Сонда жаңағы есікті қағып, айтады, бұл Узайрдың үйі ме дейді. Сонда жаңағы қарт кейуана әжей, кім ол? Осыншама уақыт, яғни 100 жылдан артық. Ол кездегі адамдардың жасы да ұзақ болған екен. Сөйтсе, кейуананың жасы, жаңағы кәрі әжейдің жасы 120 жаста екен. Узайр кеткен кезде ол 20 жаста болған екен. Сонда 100 жыл бұрын осы үйде Узайр тұрған, бірақ Узайрдың жоғалып кеткендігін барлығы білет, бірақ қайда екенін ешкім білмейді. Сонда Узайрдың атын, ұмытылып кеткен атын кім ол қайталаған деп есікті ашады. Ашса, сол бұрынғы 20 жастағы күн әйел екен. Сөйтіп айтады, мен Узайрмін, Алла Тағала мені ұйықтатып, 100 жыл солай Алланың әмірімен ұйықтатып, қайтадан мен тірілтті дейді. Жаңағы оятты дейді Алла Тағала. Сонда кемпір тұрып айтады, ол Алладан сұрап емдеуші еді. Сен менің көзімді емдеш, көзі көрмейді екен, мен көрейін деп. Сөйтіп Алладан дұға қылып, көзін жаңағы емдеген кезде күннің көзі көрді. Расында да сол Узайр екендігін танып, айналасындағы балаларына, олардың немерелері болып кеткен, 100 жылда біраз нәрсе өткерген, соның барлығын айтады, расында да мен куәлік етемін, бұл Узайр деп баян еткен екен. Сөйтіп яхудилер сенет, біразы сенет, сол жердегі Бану Исраилдің адамдары. Сонда айтады, бірақ дейді, сен егерде расында да Узайр болатын болсаң, онда Тауратты бізге келтір дейді. Өйткені жаңағы Бохтонсор деген патшаның кезінде Таураттың барлығын жағып жеріп, адамдарды азаптап, барлығын бытшытын шығарғаннан кейін Таураттан ештеңе қалмаған. Егер сен Узайр болатын болсаң, расында да Абдун Солих, және де Алла Тағала саған осында 100 жылдық
жаңағы керемет беретін болса, қайтадан тұрған болсаң, онда Тауратты бізге әкел дейді. Сөйтіп Озайр сол уақытта оның өзі дейді бір риуаяттарда, біреуі атасы көміп кеткен жерді, Таурат кітабын Мұсаға берген, Тауратты көміп кеткен жерді тауып, соны қайтадан не істеген, ашқан екен. Сөйтіп ашса, жаңағы Таураттан парақтары ескіріп, оқылуға келмейтін болған екен. Сөйтіп жаңағы енді кітаптың өзі табылып отыр, бірақ әріптері көрінбейді. Одан кейін айтады, Озайр, ендеше мен жатқа оқиым, сендер жазып отырыңдар дейді. Сөйтіп Тауратты қайтадан Озайр алейхиссалам, жаңағы сол ізгі адам қайтадан Тауратты оқиды, жанындағылардың барлығы жазып отырады. Бірақ Алла Тағаланың жаңағы осындай кереметін көргеннен кейін де Алланың жалғыз екендігін, құдірет күшке ие болатындығын көрсетсе де, адамдардың барлығы айтып кетеді, күпірлікке кетіп қалады. Қайтадан біразы иман келтірсе, біразы айтады, бұл Озайр Алланың баласы деген сөзді аузубилла яхудилер айтып жібереді. Осы қиссаны Алла Тағала Құранда келтіреді. Енді қиссаның жаңағы Құрандағы аятының желісін оқып жіберейін. Алла Тағала айтады, «Ауду биллахи минаш шайтуани раджим, ау кәлләзі марра аля қариятин, вахия хауиятун аля урушиха, қала әнна юхиха зихилләху бағда мәутиха». Немесе сондай қабырғалары төбесіне құлаған бір кенттен өткенді көрмедің бе дейді. Пайғамбарымызға айтады, қабырғалары жермен жексен болып, жаңағы тып-типыл болып жатқан кенттің жанынан өтіп баратқан адамды көрмедің бе дейді. Еске салып атыр Құранда, бұл кім? Озайр. Сонда айтады, қаля, сол кезде Озайр айтты дейді, әнна юхи хазихи ллаху бағда мәутиха, осылай құрып өліп қалған адамдарды қалай тірілтеді деген сөзді айтып қалады. Кім? Озайр. Сөйтіп, фәмәтәху ллаху миәтә әмин, Алла Тағала оны 100 жылға өлтірді дейді. Сумма бағатаху, одан кейін қайтадан тірілтті. Қала кім лабисте, сонда періште сұрайды, сен қанша болдың деп. Қала лабисту яумен ау бағда яум, бір күн немесе бірер күн болдым дейді. Қала бәл лабисте миәтә әмин, керісінше сен 100 жыл болдың. Фанзур илә туамика, тамағыңа қара, сусыныңа қара, ләм йатасанна, олар бұзылмаған. Ванзур илә химарика, және сен анау есегіңе қара. Валинаджаалака аятан линнас, бұны біз адамдарға белгі ретінде қылдық. Ванзур илә изами, анау сүйектеріне қара. Кайфа нуншизуха, қалай біз оны жинаймыз. Сумма наксуха лахма, қалай біз оны етпен жаңағы біріктіреміз. Фәләмма табайяна, осы нәрсені көрген кезде дейді Озайр, ләху қала, сол кезде былай деп айтты, мен білдім, әләму, әнна Аллаха әлә күлли шайин қадир, шындығында Алла Тағала әрбір нәрсеге күші жетуші деп айтты дейді. Осы қисса Бақара сүресінің 259 аятында келтіреді. Енді қиссаның қазір кейбір сабақтарына тоқталайық иншалла. Бірінші мәселе, бұл қисса Құранда келтіргеннен кейін бұл қиссаның астарында үлкен мағыналар жатыр, және бұл хақиқи болған оқиға екенін тағы да біз шынайы иманымен сенуіміз керек. Алла Тағала өлтіреді, бір адамды тірілтеді. Осы қисса, Бақара сүресінде келген қисса, бірнеше жаңа екі қисса бір-бірінен кейін келген. Осы қиссадан кейін Ибрахим пайғамбардың, ей Алла Тағала, қалай өлгенді тірілтесің деп айтқан кезде, сен анау үш құсты жина деген оқиға осыдан кейін келген. Түсінікті ме? Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сол өзінің заманында сахабаларға түсіндіріп жатыр, Алла Тағала өлтіргеннен кейін қайтадан адамдарды тірілтетіндігін. Мысалы, иманның шарттары, әмәнту билля дейміз, Аллаға иман келтіреміз, уа мәләикатихи, періштелеріне, уа кутубихи, кітаптарына, уа русулихи, пайғамбарларына, уа яумил ахири, қайтадан ахирет күніне, уа баъси баъдал маут дейді, өлгеннен кейін қайтадан тірілуге. Біз осыған толық сенуіміз керек. Біз дүниеден өткеннен кейін қайтадан не істейміз? Тірілеміз. Яғни Алла Тағаланың алдында
жауап береміз. Сондықтан да осы қиссаның негізінде ақыретке иман шынайы екендігі, Алла Тағала шынайы бұл қиссаны келтіргеннен кейін біз соны яқинмен толық сенуіміз керек екендігін осы қисса көрсетеді. Кейін екінші сабақ бұл нәрседен мұсылман адам айналасына көз салу керек екен. Яғни айналадағы болып жатқан нәрселер біздің ұшқан құс, жүгірген аң, ғимарат болсын, немесе жансыз жанды нәрселердің барлығы бізге Алла Тағаланың құдіреттілігін көрсетеді. Құранда мынандай бір аят бар. وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Аспан мен жерде Алланың бар екендігін көрсететін бірнеше белгілері бар дейді. يَمُرُّونَ عَلَيْهَا Адам сол белгілердің жанынан өтеді дейді. وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ Және оған мән бермейді дейді. Алла Тағала ондай адамдардан болмауды нәсіп етсін бізді. Біз кейде Алла Тағаланың бірлігін көрсетіп тұрған, Алланың жалғыздығын көрсетіп тұрған қазір осы мешіттен шыққан кезде немесе мешіттің ішінде, немесе өз-өзімізге қарап, Алланың құдіретін тануға болады екен. Бірақ адамдар сол Алланың белгілерінің жанынан өтіп елемейді дейді. Сондықтан да күннің ауысуы, түннің келуі, қыс, жаз осылардың барлығы Алла Тағаланың құдіреттілігін көрсетеді. Және де осыларға назар салатын болса, Алланың бірлігін біз таниды екенбіз. Сол сияқты Узайыр да, ізгі адам да айналасына қарап, Алла Тағаланың ұлылығын, қалай бұны тірілтеді екен деген сияқты айналасына қарады. Афалам янзуруна илал ибиди кайфа хулиқат дейді. Алла Тағала айтады. Олар анау түйелерге қарамай ма дейді. Қалай оны жаратқан дейді. Немесе әуалам ярау илат тойри фауқаум софати ва яқбидин. Олар аспандағы құстарға сап-сап болып ұшып баратқан құстарға қарамайды ма дейді. Ла юмсикухунна иллар рахман. Оларды рахманнан басқа ешкім ұстап тұрған жоқ дейді. Сондықтан да біз мұсылмандар, біз айналамыздағы Алла Тағаланың жаратқан жаратылыстарына қарап, Алланың бар екендігін әрі қартай шынайы сенуге, және толық сенуге септігін тигізетін заттар екендігін толық біз иман қарап, оған назар салып, және Алланың бірлігін тануымыз керек екен. Кейін бұл жерден алатын тағы да бір үлкен жаңағы сабақ, бұл жаңа ақиреттің нақты болатындығы, өлгеннен кейін қайтадан тіріледі екендігіміздің белгісін айтады. Мынау Али радиаллаху анху бірде өзінің жанындағы бірнеше табиғиндермен бірге қабірді зиярат еткен екен. Енді қабірді зиярат етудің исламда әдептері бар, біз білеміз, е? Қабірге кірген кезде ассаламу алейкум әхлі дияр, ей қабір иелері, Алланың сендерге сәлемі болсын дейді. Минал муъминина вал муслимин, мұсылмандар мен мүминдерден болған. Инна иншалла бикуму лахиқун, шындығында біз сендермен кездесеміз. Насаллаллаха лана ва лакумул афия, бізге және сендерге Алладан кешірім сұраймыз деп мұсылман адам кіру керек. Сөйтіп Али радиаллаху анху қабірдің жаңағы қорымға кірген екен. Сөйтіп жаңағы нелерден сұрайды. Қабірге қарап тұрып, былай дейді Али радиаллаху анху. Ей қабір иелері дейді. Сендер дүниеден өткеннен кейін біздің жақта не болып жатқандарын білгілерің келе ме дейді. Сендер дүниеден өткеннен кейін мына жақта біздің жақта не болып жатқандығын білгілерің келе ме дейді. Сонда былай дейді. Амма амвалукум қат тавазаат. Сендердің дүниелерің сендер дүниеден өткеннен кейін тарап кетті. Қазір олар басқаларыңдың қолында дейді. Көлігі болса, қазір басқа біреу мініп жүр. Мысалы. Амма амвалукум қат тавазаат. Дүниелерің тарап кетті. Ва амма буютукум қат суккинат. Сендердің үйлеріңде қазір басқа біреулер тұрып жатыр дейді. Қаншама еңбек етіп таптым, кірдім деген үйіңде қазір басқа біреу тұрып жатыр дейді. Амма азуаджукум қат тазавважат. Ал сендердің әйелдерің басқаларға тұрмысқа шығып кетті дейді. Осы міне сендер дүниеден өткеннен кейінгі хабар деген екен қабір иелеріне. Сөйтіп үндемейді. Ва ма ахбарукум. Ал сендердің хабарларың қалай болып жатыр дейді. Ей қабір иелері дейді. Сонда Али радиаллаху анху көзіне жас алды. Лау такалламу дейді. Егер олар сөйлесе етті дейді. Ла қалу. Олар былай деп айтар еді дейді.
әрине өлгеннен кейін адамдар сөйлемейді қабір иелерімен, тірілер. Сонда айтады, егер де олар сөйлесе етті, рақолу олар былай деп айтатыр еді дейді Алланың сөзін. Тәзәуәду фа инна хайра зәди әт-тақуа. Азықтаныңдар, азықтың ең хайырлысы тақуалық деп айтар еді дейді. Яғни азықтың ең хайырлысы тақуалық деп айтар еді деп айтқан екен. Сонда айналасындағы барлығын жылатқан екен. Сондықтан да осы жерде өлгеннен кейін тірілтуге Алла Тағала құдіреті күшті жететін болса, ендеше әрбір адам сол күнді бастан кешіретіндігін не сену керек. Және қабір әлеміне, сол әлемге адам сондай сауаппен, сондай азықпен бару керек екендігін айтып жатыр. Ал сол азықтың ең үлкені не екен? Тақуалық екен. Бірде Али радиаллаху анхуден сұрайды. Я Али, мәт тақуа дейді. Ей Али, тақуаны түсін, тақуалық дегенді түсіндіріп берші дейді. Сонда төрт анықтамасын айтады. Тақуалық деген не деген кезде? Әл-хауфу мин әл-жәлил, уәл-амалу бит-тәнзил, уәл-қанаа бил-қалил, уәс-тиадат ли-яумир-рахил деп төрт анықтамасын айтады. Соның біріншісі айтады. Әл-хауфу мин әл-жәлил, тақуалық деген ол Алладан қорқу дейді. Қай жерде болса да Алла Тағаланы ашуландыратын, Алланың харам еткен нәрсесін істеп қоюдан, Алланың ашуына түсіп қалудан қорқу. Ендеше бірінші тақуалықтың негізі ол Алланың харам еткен нәрселерінен қорқу. Екінші анықтамасы дейді, негізі уәл амалу бит-тәнзил. Алладан қорққаннан кейін уәл амалу бит-тәнзил. Алланың түсірген жаңа үкімі бойынша амал қылу дейді. Тәнзил деген ол Құран. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның сүннеті. Біздің шариғатымыз. Ендеше тақуалық деген сөз сол Алла Тағаланың түсірген әмірі бойынша амал қылу. Соған бүкіл күшін салу. Яғни Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям көрсеткен жолмен Алла Тағаланы риза қылу. Ендеше екінші уәл амалу бит-тәнзил, Алланың түсірген кітабы бойынша, түсірген үкімі бойынша амал қылу дейді. Төрт, үшіншісі уәл қанаа бил қалил. Азға қанағат ету дейді. Ол да тақуалық. Көбінесе адамдардың арасынан ұрыс, керіс, көре алмаушылық, кісі өлімі, жаға жыртысу, осының барлығының астарында жаңағы көре алмаушылық, осының ар қанағатсыздық дейді. Бар екенін байқауға болады. Яғни өзіңе қанағаттанбағаннан кейін біреуді қызғанып, біреуді ғайбаттап қояды, немесе біреуден тартып алғысы келеді. Өткенде айттық қой, қызғаныштың анықтамасы бауырыңның қолына берілген нығметті кетсе екен деп тілеу дейді. Қараңыздар, қызғаныштың мағынасы бауырыңа берілген жақсылықтың оның қолынан кетсе екен деп тілеу, осы қызғаныш болып есептелінеді дейді. Өйткені ол шыдай алмайды. Біреудің беріп жатқан, біреуге беріп жатқан Алла Тағаланың нығметін көрген кезде шыдай алмайды екен. Ол сондай бір ауру жаманыс екен. Сондықтан да үшінші тақуалықтың негізі азға қанағат ету. Қанағат еткен адам ол біреуді қызғанбайтын болады. Төртінші негізі дейді уәс-тиадат ли-яумир рахил, кетер күнге дайындалу дейді. Кетер күнге дайындалу деген сөз осы жерде отырған, мысалы пайғамбарымыз айтады ғой бірде, енді бір 100 жылдан кейін осы жерде отырғандардан ешкім қалмайды дейді. Расында да енді бір 100 жыл ма, одан да аз бола ма, осы жерде отырғандардан біз ешқайсымыз қалмаймыз. Бәлкім біздің балаларымыз осы жерде, немесе басқа адамдар отырар. Бұл не деген сөз? Біз мәңгі емеспіз деген сөз. Тақуалықтың негізі ендеше сол күнге дайындалу. Әр қайсымыздың соңғы сәтіміз жазулы. Біз одан озып ерте немесе кеш кете алмаймыз. Сондықтан сол сәтке мұсылман адам дайындалу керек екен. Бұл хатима дейді. Хатима деген соңғы нүкте дейді. Әрбір адам шыр етіп дүниеге келген кезде ол соңғы нүктесі жазылған. Сол соңғы нүкте қалай болады? Пайғамбарымыздың хадисі бар. Иннамал а'малу бил хаватим дейді. Шындығында амал соңғы амалмен есептелінеді дейді. Мұсылман адам қандай амалды соңғысы жасады, қандай адам сонымен Алла Тағаланың алдында тірілетін болады. Сондықтан да бізге қорқынышты нәрсе біздің соңымыз қалай аяқталады. Сол нәрсе. Пайғамбарымыз айтады, кейбір кезде бір адам жақсы амалдарды жасап жүреді дейді.
оны мен жәннәттің арасы бес шибір дейді. Мынандай бір қарыс қана қалады дейді. Бірақ ол өмірінің соңында бір жаман амал жасайды дейді. Күпірлік жасайды. Содан кейін дүниеден өтеді дейді. Сөйтіп күпірлікпен Алланың алдында тұрады дейді. Қараңыздаршы, сондықтан да ешкім қайсымыз біз амандықтамыз деп ойламауымыз керек екен. Бітті, міне менің ғибадатым бар, осылай істедім, үйттім, бүйттім, ораза ұстадым, толық жәннатқа кірем деген сенімділік болмау керек екен. Әбу Бәкір радиаллаху анху айтады, егер менің бір аяғым жәннатқа кіріп, ол жәннатпен сүйіншіленген, екінші аяғым толық кірмесе, мен толық Алла Тағаланың амандығындамын деп ойламаймын дейді. Яғни толық мен жәннатқа кірдім болды деп ойламаймын, қашан толық кіргенше дейін дейді. Сондықтан да құрметті жамағат, сол өміріміздің соңы көркем болу үшін оның бір екі жолы бар дейді. Қалай көркем ғұмыр кешіп өтуге септігін тигізеді, соның екі жолы бар дейді құламалар. Бірінші Алладан сұрау дейді. Алла Тағала, менің өмірімді, әсіресе өмірімнің соңын көркем ете көр. Өзіңнің риза болған, өзіңнің назарың түскен жақсы амалмен болуды нәсіп ете көр деп дұға тілеу дейді. Сұрап жүру дейді әр намазда мысалы. Екінші жолы жасырын амалды көп жасау керек екен. Жасырын адамды сиррул ибадату сир дейді. Бұны сіздің тіпті жаныңыздағы жолдасыңыз білмейтіндей, тек сізбен Алла Тағаланың арасында ғана қалатын амалыңыз көп болуы мүмкін. Адам жасырын амалды өте көп жасау керек екен. Сізбен тек Алланың арасында ғана жасалатын. Ол мүмкін ораза болуы мүмкін, ол мүмкін садақа болуы мүмкін. Немесе ол мүмкін жатқан жаман нәрсені жолдан қайырылып келіп, сол нәрсені алып тастауың болуы мүмкін. Белгісіз қандай амалды шынайы ықласпен мұсылман жасайды, сол амал оның сыр Алла мен екеуінің арасында қалған сыр болып қалады екен. Сондықтан да сол күнге дайын истиадат лияуми рахил дейді. Ендеше сол кетер күнге дайындалу мұсылманның үлкен бір жаңағы істерінен болып есептенеді екен. Және осы жерден тағы да алатын ғибрат адамға көмек төсетін жаңағы бұл ізгі амал екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның мынандай бір хадисі бар. Ятбау мәйітті сәләс дейді. Мәйітпен бірге қабірге дейін үш нәрсесі еріп барады дейді. Әхлуху шаңырағы семьясы, уа мәлуху оның дүниесі, уа амалуху одан кейін амалы еріп барады дейді. Фәйәржиу иснәни уа ябқа уахид. Екеуі қайтады, біреуі ғана қабірде дос болып, серік болып қалады дейді. Пайғамбарымыз айтады. Фәйәржиу әхлуху уа мәлуху қайтатыны оның семьясы және дүниесі дейді. Уа ябқа амалуху ал өзімен қалатын амалы дейді. Сондықтан да құрметті жамағат, бүгін амал бар, есеп жоқ. Ғұламалар айтады. Ал ертең есеп болады, бірақ амал болмай қалады. Сондықтан да қазіргі міне осы сәттен бастап біз ертеңге салуға болмайды. Тәсвиф деген нәрсе бар да. Ертең сосын жасаймын, түбінде садақа беремін, түбінде риза қыламын, түбінде кешірім сұраймын, түбінде ата-анамды риза қыламын деген жоқ, олай емес. Ол тәсвиф деген ол ертең, ертең деген сөз. Сондықтан да қазақта да айтады, еріншектің ертеңі бітпейді дейді. Бүгін жасау керек екен амалды. Өйткені едаспақты фантазирил мәсә дейді. Егер күн атқан болса, кешті күтпе дейді. Бәлкім сен кештің батқанын көре алмай қалуың мүмкін дейді. Ал кеш бататын болса, онда таңды күтпе. Бәлкім сен таңның атқанын көре алмай қалуың мүмкін дейді. Сондықтан да адам жақсылық жасаған кезде еліне, жеріне, отанына, қоршаған ортасына, көршісіне ол адам бүгін жасау керек екен. Ниет еткен нәрсені көп көз атпау керек екен. Сондықтан да осы мәселе жаңағы адамды жақсылыққа итеру керек екен. Өйткені сол жасаған ізгі амалдардың барлығы қабірінде серік болады. Құранда мынандай бір аят бар. Қул иъмалу фасайараллаху амалакум ва расулуху вал муъминун деген аят бар. Айт оларға дейді, амал қылыңдар дейді. Фасайараллаху амалакум. Алла Тағала сендердің амалдарыңды көреді дейді. Уа расулуху оның пайғамбары көреді. Вал муъминун және мүминдер көреді дейді. Осы аятты жаңағы түсіндірген кезде тәпсірінде былай дейді. Бұл қашан? Жай Алла Тағала егер де сіздер ізгі амалдар жасайтын болсақ, Алла Тағала әрине біздің ізгі амалдарды көреді. Бірақ пайғамбар көреді және мүминдер көреді деп Құранда айтады сондай аят. Сонда қалай көреді? Сонда бұның мағынасы қияметте екен. Мысалы, бір адамдар бар. Біз жай бір нәрсемен айналысып жүрген болсақ, олар ізгі амалдармен.
қияметте адамдардың бәрі тұрған кезде Алла Тағала сол жасырын Алла мен екеудің арасында болған амалдардың барлығын көрсетеді екен. Сонда айтады, сол күнгі сендер амал қылыңдар, соны көрсетілген кезде Алла көреді. Ол сол жасалған ізгі амалды пайғамбар көреді, және бүкіл мүминдер көреді. Қараңыздаршы, біз сөйткен кезде мыналар былай істепті ғой деген сияқты амалдармен. Сондықтан да осындай ізгі амалдардың барлығы қабірде үлкен септігін тигізеді екен, келер күнге үлкен пайдасын береді екен. Хасан мен Хусейннің оқиғасында білесіздер, жаңағы Медина қаласында есікті қаққан кезде кедейдер есікті ашады, тамақ киім тұрады, бірақ таба алмаған екен. Ылғи да оны қаққан адамдарды, жақсылық жасап жүрген адамдарды ұстап алам деп ойлайды, бірақ таба алмаған екен. Сол күндердің бір күнде жаңағы Хасан мен Хусейн дүниеден өткен кезде бірақ білген адамдар, қайдан білген, тура сол амал сол күні тоқталған екен. Ешкім кедейлердің есігін тақылдатып қағып тамаға келмейтін. Сол бір болатын болса, екіншісі оларды жуған кезде арқасынан қажалған, қап көтергеннің ізі қалған екен. Сонда тарихшылар сирада қанша адамға көмектесті деген кезде, сол Хасан мен Хусейннің өзі 100 отбасыны қамтамасыз еткен екен. Қараңыздаршы, ақыретке иман келтірудің арты қандай үлкен амалға апарады. 100 отбасыны күнделікті шамалары келгенше солай тамақтандырып отырған екен. Ендеше осы жаңағы өлгеннен кейін қайта тірілу мәселесін Алла Тағала қайта-қайта айта берудегі мақсат ол күннің ақиқат екендігіне, және мұсылмандарға сол күнге дайындалу керек екен. Сонда сахабалардың біреуі Осман бен Аффан дейді, біреулер қабір туралы айтқан кезде жылайды екен, тозақ жәннат тозақ туралы, азаптар туралы айтқан кезде онша нетпесе де, бірақ қабір туралы айтқан кезде жылайды дейді. Неге деп сұраған кезде, өйткені қабір алғашқы аялдама дейді. Қабірде барлық мәселелер шешіледі. Қабір не тозақтың бір шұңқыры болады, не жәннаттың бір бақшасы болады дейді. Сондықтан да сол сәттің өзінде Алла Тағала ізгі адамдарды қабірдің кең қылады, біреудікін тар қылып азапының қабірдің өзінде не істейді екен көрсетеді екен. Сондықтан да осы күнге әрбір мұсылмандарға дайындық болу керек екендігі, ізгі амалдарды ертеңге қалдырмау керек екендігі жөнінде осы мәселеде бізге Алла Тағала осындай үлкен ғибраттарды береді. Кейін тағы бір мәселе бұл жерде айтылатын, көрмес түйенді көрмес дейді. Жаңағы Узейрдің қайтадан 100 жылдан кейін тірілгеннен кейін де Тауратты жатқа жазып оқытқаннан кейін де Бәні Исраилдің адамдары үлкен ауыр сөз айтып жерді. Қандай ауыр сөз? Бұл Узайыр Алланың баласы деген сөзді айтып жерді. Сондықтан да Алла сақтасын, кез келген Алла Тағалаға тиісілі айтылатын сөздің астары, оның артында үлкен азап бар екенін ұмытпау керек. Тіпті жаңағы аспан мен жаңа таулардың өзі соны Алланың баласы деген сөзге жаңа шыдай алмайтындығы жөнінде баян етіледі. Сондықтан да осы жаңағы қанша пайғамбарлар келсе де олардың қайтадан күпірлікке кете бергендігі жөнінде Құранда баян етіледі. Сондықтан да Алла сақтасын, Алла Тағала жаңағы бізге дұға қылуды үйретеді. Мысалы Әл-Имран сүресінің басқа бірінші бетінде мынандай бір дұға бар. Алла Тағала Құранда айтады: Бисмиллахиррахманиррахим. Роббана ла тузигх кулубана баъда из хадайтана. Ей Раббым, бізді тура жолға салғаннан кейін біздің жүрегімізді ауытқыттырмашы дейді. Ва хаб лана мин ладунка рахматан, және өзіңнің тарапыңнан мейірім берші. Иннака антал вахаб, шындығында сен берушісің ғой деп дұға қыл дейді. Алла Тағала осылай сұра дейді. Яғни бізді тура жолға салғаннан кейін адастыра көрме деп дұға қылуымыз керек екен. Пайғамбарымыздың өзі де дұғасы бар. Я муқаллибал құлуб дейді. Ей жүректі ауытқыттырушы дейді. Қалып деген жүректің негізгі мағынасы қалып, қаллаба деген ауытқып тұрады. Яғни бірде былай, бірде былай, мысалы көрдіңіздер ме? Сонда Алла Тағаладан пайғамбарымыз дұға қылған: Я муқаллибал құлуб, ей жүректі ауытқыттырушы. Саббит қалби аля диник, жүрегімді дініңе орнықтыршы деп дұға қылған екен. Сондықтан да құрметті жамағат, осы дұғаны әрдайым қылып жүруді Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін, және осындай өмірдегі үлкен азық бұл тірі кезінде
мұсылман жасалу керек екендігі және азықтың ең үлкені ол тақуалық екендігін біз есімізде сақтауымыз керек. Сахабалар айтады, тақуалық деген қалай өмірді жасалыну керек деген кезде, егер де жерде тікендер жататын болса, сол тікендерден қалай аяғым кіріп кетпейді деп, кіріп кетпесін деп аңдып басады, өмірді де мұсылман солай аңдып басу керек екен. Саудада байқау керек, харам нәрсе кетіп қоймас үшін, біреуді алдау, жұмыста немесе жаңағы қоғамда кез келген Алла тағаланың ашуы түсіретін амалдар болатын болса, сол амалдардан мұсылман өзін сақтау керек екен. Алла тағала иншалла баршамызға ізгі ғұмыр, хайырлы өмір беруді нәсіп етсін. Және де жүрегімізді өзінің дініне орнықтырып, сол қабір әлеміне үлкен сауап пен мол амалмен баруды Алла тағала біз баршамызға нәсіп етсін. Уассаллаллаху аля сайдина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Бирахматика архамар рахимин. Аллаху акбар.